Менен құтылғың келеді. Мен сенен құтылғым келіп тұрған жоқ. Не бітіремін сенсіз? Қайтып мафиямен қырылыс дейсің бе? Жоқ. Жоқ. Жоқ, сен мені толықтырып жатырсың. Сен ақша үшін өлтіретін жауызсың. Қалғандар секілді айтпа, сен ондай емессің. Бірақ сондай болғың келеді. Сен олар үшін жай ғана есуассың. Дәл мен секілді. Қазір оларға керексің. Ал жалықтырған соң сені лақтырып тастайды. Тура қоқыс секілді. Олардың айнымас көзқарастары, кодекстері. Қауіп төнген кезде бірден ұмытылып кететін сөздер. Олар әлемнің бұйырғанымен ғана тіршілік етеді. Мен саған дәлелдеймін. Бәлеге ұшыраған кезде мына мәдениетті адамдар қауымы бір-бірін талап тастайды.